Assalamu alaikum dostlar, kaldarınız kılay. Kto on Dobrovolets kinosu 2014 yılı. Bugün osu kinoğa şol bütemiz. Öndü aktyora Ram Charan Tejjanın en üzdük kinosu desip oladı. Kino keremet, sonduktan da ayağına deyin karap şalanızdır. Kanalga tirkeldik be? Al kettik. Kino basında bir top banditler bir üyge kirip, bizdin bastık Virukhay sizdin kızınızdı onatıp koldı. Sol sebepte ölgün kelmese, kızınızdı bizge beriniz deydi. Arasında satkın polizia boladı. Kızdın atanası ''Ol üyde jok'' deyip ötük ayta saladı da, keyin kızına özü unatatın jigitimen kaladan kaşuına kenges beredi. Kızdın esimi Difti. Difti, jigiti Satyamen söylesip, bolgan jağdayda aytadı. Olar üylenemiz deyip şişedi. Onu bilip koygan Virukhay, adamdarmen birge hıram jaqqa keledi. Bastığı Virukhay şıgıp adamdarına kızdı alıp kelindir deyip buyuradı. Satya men Difti kaşadı, solay töbelesip olup, kıskası Satya barlığın bıtışın şıgaradı. Кейін Сатия мен Дифти автовокзалға келіп, автобусқа отырып, басқа елге қашпақшы болады. Хайдарабад деген қала. Ал Вирухай Дифтидің атанасын өлтіріп тастайды. Солай Вирухайдың адамдары автобусқа тұсақ жасап, автобустың ішіне кіреді. Одан кейін тағы да Сатия төбелеседі. Бандиттардың арасында Дева деген кісі бар. Сол Дифтиді тұтқындыққа алып, кейін өлтіріп тастайды. Одан кейін Сатияға да бірнеше рет пышақ тигізіп, автобусты жағып жібереді. Екінші күні дәрігерлер Сатияның тірі қалғанын байқап қалады. Бірден ауруханаға апарады. Сөйтсе, жаралы денесінен бөлек бетінің жартысы жанып кеткен екен. Дәрігерлер ақылдасып отырып, бұл кісіні қалай емдейміз деп отырады. Сонда бас дәрігер, егер ол тірі қалған болса, демек ол өмір сүргісі келеді. Барлығын дайындаңыздар, не болса да өзім жауап беремін дейді. Он ай өткен соң Сатия басы ораулы жатады, бірден оянып дәрігерлерге қарсылық білдіріп жатады. Солай бас дәрігер келіп тынышталуын өтініп, одан кейін басындағы ақ матасын шешеді. Солай пластикалық ота арқылы Сатияның түріне басқа адамның түрін ауыстырған екен. Сатия бөлмесінде отырып, одан кейін қашып кетеді. Солай басқа түрімен қалада жүріп, Вирухайдың адамдарын аңдып суретке түсіп алады. Одан кейін Дифти екеу тұрған үйге келеді. 10 ай бос тұрған соң басқа адам кіріп алған екен. Үйіне кіріп, мен Сатияның досымын, есімім Рам деп таныстырып, бірге тұратын болады. Ана кісі не үшін келдің деп сұрайды. Сонда Сатия 4 адамды өлтіруге келдім дейді. Солай бөлмесіне 4 адамның суретін қойып, санмен белгілеп қояды. Бірінші болып Дифтиді өлтірген Деваны таңдайды. Әлгі Дева көшеде Бруды іздеп жүреді. Сол аралықта Сатияның артына бір қыз келіп тығылады. Сатияны қыздан не үшін сені Вирухайдың адамдары қуып жүр дейді. Сонда ана қыз кезінде бір суретке түсіп едім, содан бері менің артымнан қалмайды. Тіпті ата-анамның үйіне дейін барды дейді. Сол кезде Сатия ана қызға егер келесі жолы қуса, жігітің бар деп айт деп өзін айтады. Но у меня никого нет. Солай екінші күні бір кафеде кездесуге жоспар қояды. Солай кафеде отырған кезде Вирухайдың адамдары келеді. Кейін Сатия келіп оларға «Мен қыздың жігітімін» дейді. Аналар болса «Біз Деваның адамдарымыз» дейді. Сонда Сатия «Мен сенбеймін, қоңырау шал Деваға» дейді. Аржанын Девамен сөйлесіп, біраз ашуына тиіп, «Ертең кездесеміз» дейді. Сатия кафеге келіп, ана қызбен отырады. Бір кезде Дева келеді. Дева қоңырау шалып, «Мен келдім» дейді. Сатия «Жоқ, сенбеймін, мүмкін емес» деп тығырық жаққа кетіп қалады. Деваны кейін бір ұрып құлатады. Одан кейін тоғы қосылған орындыққа отырғызып, өзін таныстырады. Кто ты такой? Сатия. Әр жағынан бастығы қоңырау шалады. Сол кезде Дева кім екенін айта алмай қалады. Сатия тоқ қосып, қиынатып өлтіріп кетеді. Полиция келеді, артынан Вирухай келеді. Вирухай үйінде отырып, кім Деваны өлтірді деп басы қатып отырады. Сатия Вирухайға қоңырау шалып, мен Деваның адамымын, мен сіз ұнатқан қызды таптым дейді. Сол кезде Вирухай тұтқаны інісіне бере салады. Солай Сатия інісімен сөйлесіп кетеді. Інісін бір жерге шақырып, менің қызым сені ұнатып қалды дейді. Ана інісі ол кім дегенде бағанағы қызды көрсетеді. Вирухайдың інісі ғашықтықтан аузы ашылып қалады. Одан кейін қыз келіп Вирухайдың інісіне ғашық екенін айтады. Екінші күні тағы да кездеседі. Аңқау інісі сеніп жүр, ал Сатия оны пайдаланып жүреді. Сатия інісін уақытша қойып, сатқын комиссарды өлтірмек болып шешеді. Сатия комиссарға барып, өзін Дифти мен Сатияның танысымын деп келеді де, кейін кетіп қалады. Артынан комиссар еріп барады, солай сауда үйінің ішінде
Сатья оны дарға асып тастайды. Біраз уақыттан соң Вирухайдың інісі Сатьяны шақырып қайғысын айтады. Ол өзі ұнатып қалған қыз ағасы Вирухайдың ұнатып қалған қыз екенін айтады. Сатья оған уайымдама, көмектесемін деп Вирухайға інісінің ана қызбен түскен суретін көрсетеді. Түнде клубта Сатья Вирухайдың інісінің басын қатырып, "Сен Вирухайды өлдірсең, бастықта боласың және қыз сенде қалады" дейді. Соған сеніп Вирухайдың інісі ағасын өлтірмек болып бөлмесіне кіріп тапаншамен жастығын атады. Осы арада Сатья Вирухайға ескертіп қойған екен. Вирухай артынан келіп інісіне ренішін айтады. "Бір қызға бола мені өлтірмек болдың ба? Онда сені өлтіру керек" деп адамдарын шақыртып айдалаға апарып атып тастауын бұйырады. "Мен қарай алмаймын" дейді. Осылай Сатья Вирухайға қоңырау шалып бағанадан бері адамдардың өлтіріп жүрген өз екенін айтып, кейін өзінің есімі Сатья екенін айтады. Сатья. Одан кейін түнгі клубта әлгі Вирухайдың да көзін құртады. Солай төрт адамды өлтіріп кетіп қалады. Ана қыз болса үміттеніп қалып қояды. Мотоциклмен жүрген кезде бір адам оны жайдан жай ата бастайды. Оның артынан қуып, кейін жолда біраз адамдармен төбелеседі. Ана кісі қашамын деп бір КамАЗға соғылысып қалады. Өлмек бұрын Сатья барып, "Сен кімсің? Неге мені өлтірмек болдың?" деп сұрайды. Бірақ үлгермей қалады. Осылай өз өзіне тағы кім қалды? "Мен барлығын өлтірдім ғой" деп тұрады. Солай айнаға қарап, "Олар мен емес, олар мына түрді қуған шығар" дейді. Одан кейін ота жасаған бас дәрігерге қоңырау шалып кездеседі. Содан Сатья бас дәрігерден кімнің түрін бергенін сұрайды. "Не үшін маған бұл түрді бердіңіздер" дейді. Сонда бас дәрігер, "Бұл түр кез келген адамға берілмейді. Бұл менің ұлымның түрі" дейді де әрі қарай басқа оқиғаны айтып кетеді. Солай ұлының есімі Чаран екен. Чаран колледжде танымал, басқа студенттерді сырттан келген бандиттардан қорғайды. Колледж авторитеті. Колледжде оқитын бір студенттің ағалары келіп, өзінше заң орнатпақшы болады. Олар өзінше Чаранға әңгіме айтып қорқытпақшы болады. Бірақ Чаран крутой ғой. Чаран барлығын орнына қояды. Солай әлгі студентке ешкімді шақырмауын және бірге болуын айтады. Чаранның ең жақын үш досы болады. Олар Чаранның үйінде тамақтанып отырады. Сол кезде Манджу деген қыз келеді. Ол Чаранның болашақ жары екен. Осы қаланың жергілікті авторитеті бар. Есімі Харма, кейбір нұсқаларда Дарма дейді. Сол шағын аудандағы жер үйлерді бұзып, халқын қуып сол жерге өзінің жоспарлаған ғимаратын құрмақшы екен. Сол мәселені бір тұрғын газетке шығарып қояды. Харманың оң қолы бандит әлгі журналист тұрғынды ұстап алып, жұрттың көзінше пышақтап тастайды. Ал бүкіл халық қарсы шығуға қорқады. Тіпті әйелі мен баласы түк демей отағасының өлгенін қарап тұрады. Кейін Чаран келіп, көмектеспекші болып әрекеттенеді. Осы арада Чаранның досы әлгі бандитқа барып, "Ол баланы кешіріңіз, ол біздің ауданда тұрмайды" дейді. Екінші күні Чаран әлгі үш досына қарап, "Неге көз алдарыңызда адам өліп жатқанда ештеңе жасамадыңыздар" деп сұрайды. Әлгілер Чаранға, "Сен білесің бе, бұл Дарманың адамдары. Бүкіл аудан одан қорқады." Сонда Чаран болса, "Бұл немене, ерекше ме? Ол адам емес пе" дейді. Чаран үйіне келіп, анасымен Манджудың ата-анасына құда түсуге барады. Содан өздерінше ән салып билейді. Кейін әлгі Дарманың оң қолы тағы да кіші ауданға келіп, "Қағазға қол қойыңдар, мына аудан Дарманыңкі болады" дейді. "Босатыңдар" дейді. Халық қиналып, "Біз қайда барамыз" дейді. Әлгі бандит халыққа, "Қол қойып дайындап қойыңдар, мен қайтып келемін" дейді. Кейін кетіп қалады. Артынан осы ауданның жігіті тұрғыны достарымен келеді. Арасында Чаран да бар. Ана жігіттің әкесі, "Біз үйді босатамыз, Дарма кет" деп айтты дейді. Ана жігіт болса, "Неге кету керекпіз" деп ашуланады. Одан кейін Чаран оларға насихат айтады. "Неге қорқасыңдар, барлықтарың біріксеңіздер олар ештеңе істей алмайды" дейді. Оған ауыл тұрғындары да емес. Әлгі жігіт түні бойы ойланып, толғанып екінші күні Дарманың үйіне барады. "Дармаға барып бізді қумаңыз" деп өтініш білдіреді. Оған Дарма, "Жігітті менсінбей шаруам жоқ" деп кет дейді. Содан әлгі жігіт ашуланып, "Бүгін мен келдім, ертең 100 адам, одан кейін 1000 адам келеді. Сол кезде не істейсің" дейді. Дарма оған, "Сен дұрыс айтасың, 1000 болмас үшін біреудің үнін өшіру керек" деп жігітті өлтіріп тастайды. Кейін сол хабарды ауданға айтады. Бейшара ата-анасы сол денесін алуға да батылдар жетпейді. Оны көрген Чаран сол Дарманың үйіне барады. Есігін бір теуіп сындырып, одан кейін күзетіп тұрған адамдарын жан жаққа лақтырады. Дармаға жақындап ескерту жасайды. "Мен сені өлтіре салушы едім, бірақ сен өлу керек емессің. Ана аудандағы адамдардың бойындағы сенен деген қорқыныш өлу керек" дейді. Осыдан бастап әлгі аудан менікі дейді. "С этой минуты тот район мой". Одан кейін әлгі жас жігіттің денесін алып ауданға апарады. Бұдан кейін
Ауданның халқы чарынғы толығымен сеніп, әлгі қағазға қол қоймай қойды. Дарма бандиттарымен мәселені талқылап отырады. Арасында біреуі чаран жас бала. Ыстық қанды ешкімнен қорқпайды. Біз оны жақындары арқылы қорқуды керекпіз дейді. Солай бір бандиттардың бір бөлігі ауданды қиратып, адамдарын ұрады. Бір бөлігі чарының анасына қамауға болады. Ал бір бөлігі манжуға барады. Дарма чаранға қоңырау шалып, ал енді таңда дейді. Анаң сүйіктің болмаса мына халқың дейді. Чаран тығырыққа тіреледі. Біраздан соң чаран дармаға қоңырау шалады. Содан дарма бірден адамдарына тоқтатуын бұйырады. Сөйтсе, Чаран Дарманың қызының қасында отыр екен. Қанша бандит болса да, қызын ойлап, бүкіл қылмысты тоқтатады. Осы арада Чаран Дармаға, сен ештеңе жасай алмайсың. Кел әлгі ауданға. Мен халықты да саған қарсы қоямын дейді. Ашуланған Дарма сол ауданға келіп, ал бұйыр адамдарға кім қарсы шыға алады дейді. Сол кезде қайтыс болған журналистің баласынан өзінің сезімін сұрайды. Ана бала болса бүкіл ызасын шығарып Дарманы өлтіргісі келетінін айтады. Одан кейін өліп қалған жігіттің әкесі шығып Дарманы теуіп құлатады. Содан бүкіл халқы шабыттанып қарсы шығады. Барлығы жабылып бандиттарды ора бастайды. Содан кейін Дарманы қуып жібереді де ал халық Чаранды құшақтап мәз болады. Тығырыққа тірелген Дарма не істерін білмей ашуланып отырады. Осы арада бір адамы келіп Чаранның жолға сапарға шығайын деп жатқанын айтады. Осы мүмкіндікті пайдаланып Дарма адамдарымен Чаранға тұзақ құрмақшы болады. Чаран саясаткер болғысы келетін досымен дәл Сатия мен Дифти отырған автобусқа отырады. Сол кезде Чаранның қасындағы саясаткер досы арқасына пышаққа дейді. Сөйтсе Дарма әлгі досына билік берем деп сатып алған екен. Солай Чаран автобустың сыртына шығып Дарманың адамдарымен төбелеседі. Дарманың адамдарын жан жаққа шашқан еді, бірақ тағы да саясаткер досы артынан пышақтап, солай Чаран өлген екен. Дарма Чаранның денесін анасына жіберіп, ұлыңмен қоштас деп мазақ етеді. Бас дәрігер әңгімесін әрі қарай жалғастырып, сол күні сен де автобуста жанып жарақаттанған едің. Саған жаңа бет керек болды, ал халыққа ұлым керек болды. Сол себепті халықтың бойынан үмітсіздікті кетірмес үшін ұлымның түрін саған салдық дейді. Чарының анасы бас дәрігер Сатияны ауданға келеді. Сол кезде халық таңғалып қарайды. Олар Чарын қайтып келді деп қуанады. Әр жағынан бандиттар келіп, ертең келеміз. Қол қойып дайындап қойыңдар дейді. Олар Сатияны көріп қалып, Чарын деп ойлап қашып кетеді. Солай бас дәрігер күрсініп, егер Чарын болса ғой деп қалады. Оған Сатия болса, сіздің ұлыңыз тірі, мен тірі қалдым, бірақ мені ешкім білмейді. Жақыным жоқ, ал сіздің ұлыңыздың өлгеніне 10 ай өтсе де, халықтың оған деген сезімі өшпепті. Егер мен сіздің ұлыңыз сияқты өмір сүрмесем, онда өмірімнің мәні жоқ дейді. Осыдан бастап мен сіздің ұлыңыз сияқты өмір сүремін дейді. Артынан Сатия әлгі сатып кеткен саясаткер досын ұстап алады. Саясаткер жігіт Дармаға барып, Чаран тірі екен ғой дейді. Дарма Чаранның анасына барып, сенің ұлың қалай тірі қалды деп сұрайды. Анасы болса, сен өлтірген жоқсың ба? Сенбейсің бе дейді. Дайын бол, қазір ол келеді дейді. Әр жағынан Сатия ауданның адамдарымен келеді. Солай қаптаған халық Дарманың үйінің адамдарын қырып бытшын шығарады. Ал Сатия болса, Дарманы өлтіруге көтеріледі. Дарма Чаранның анасын ұстап алмақшы болады. Сол кезде артынан саясаткер пышақтығы болады. Саясаткер болғанын тірі қалған дұрыс емес пе дейді. Содан анасын қолынан құтқарып алады. Кейін Дарма мен қасындағы сәріптесінде теуіп жерге құлатады. Әрі қарай халық қалғаны аяқтайды. Чарынның анасы Сатияға, менде Манжу деген келінім бар. Өз-өзіне бірдеңе жасап қоямын деп қорқамын дейді. Содан Сатия Манжуға барады. Солай кино аяқталады. Достар, осымен кино шоуымыз аяқталды. Келесі кездескенше.